Жамбылдық бүлдіршіндер президент шыршасында бас қосып, елбасының атынан сыйлықтар алды. Мерекелік думанға облыстың әр аймағынан 200 бала қатысты, олардың арасында оқу озаттары. Әлеуметтік аз қамтылған көпбалалы отбасынан шыққан және балалар үйінің тәрбиеленушілері мен мүмкіндігі шектеулі балалар бар. Айта кету керек, биыл ұйымдастырушылар ерекше бағдарлама әзірлет, жаңа жылдық қойылым Экспо 2017 көрмесімен байланыстырылып дайындалған. Мереке қонақтары ертегі кейіпкерлерімен бірге келер жылы Астана қаласы өтетін халықаралық көрмеге саяхат жасады. Көгілдір экран арқылы мемлекет басшысының арнайы құттықтауын тыңдап, шаттыққа бөленді. Елбасының шыршасында дүлдір деген көліктің рөлін ойнадым. Бұл шырша өте керемет болды. Бұл жақта сыйлықтар табысталды, балалар көп болды. Біздің шаңғы өте жақсы өтті. Маған бұл жақ өте ұнады. Бізді осы елбасы шыршасына алды.